Жыл басынан бері түрлі әкімшілік құқық бұзушылықтарға жол берген облыс тұрғындарына 377 миллион теңге айыппұл тағайындалған. Олардың 80% жолда жүру ережесін бұзғандарға қатысты. Жерлестеріміз бұдан өзге тағы қандай заң бұзушылықтарға жол берді? Ол жайында толығырақ облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметі ұсынған бейнематериалдан біле аласыздар. Мұндай реттік шараларды полицейлер сот орындаушыларымен бірге аптасына 2-3 рет өткізеді. Ағымдағы жылдың 8 айының ішінде тәртіп сақшылары әкімшілік құқық бұзған солтүстік қазақстандықтарға 377 миллион теңгенің айыппұлын салған. Бірлескен шаралардың нәтижесінде қарыздың 244 миллион теңгесі мемлекет пайдасына өндірілді. Айта кету керек, әкімшілік құқық бұзушылықтардың 80% жолда жүру ережелерін бұзу фактілері құрайды. Қазіргі уақытта әкімшілік полиция басқармасы рейдтік шараларды жиі өткізеді. Олардың барысында автокөлік жүргізушілерінің айыппұлдарын төлемегені анықталса, қарызын өтемейінше темір тұлпарлары айып тұрағына қойылады. Мына 29 жасар солтүстік қазақстандық қоғамдық орында шылым шеккені үшін бірнеше ай бұрын әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Қарызын төлеуге асықпаған қала тұрғыны әкімшілік полицейлердің ескертуінен соң қалалық ішкі істер басқармасына келіп айыппұлды төлегені туралы түбіртегін көрсетті. Мынадай қораптардың ілінгені өте ыңғайлы. Мойныңда айыппұл болса, кабинеттерді аралап кезекте тұрудың қажеті жоқ. Тәртіп сақшылары әкімшілік айыппұлдарды дер кезінде төлеу керектігін ескертеді. Егер қарыз хаттама толтырылғаннан кейін 30 күннің ішінде өтелмесе, іс сотқа жіберіледі. Солтүстік қазақстандықтар мүлкінен де айырылып, 3 тәулікке дейін темір торға тоғытылуы мүмкін. Бану Ахметова, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.